Достар, бүгін сіздермен кішкентай қыздарға пижама таңдайтын боламыз. Оны 11-11 акциясымен алатын боламыз. Ол үшін біз главныйға кіресіздер Педодоның пижама деп жазасыздар. Қыздарға болғандықтан сөйтіп жазамын мен. Қазір орысша іздесеңіздер болады, қаласаңыздар қытайшаға аударсаңыздар да болады. Сіздерге қандай керек, сондайын жазасыздар. Мысалы, мақтадан деп жазсаңыздар да болады бұны. Немесе қалыңдау керек болатын болса, мен сияқты пижама деп жаза бересіздер. Енді біз ішіне кіріп көреміз. Қазір көп магазиндердің бәрінде 11-11 акциясы жүріп жатыр. Оны 11-11 деген жазудан білесіздер. Акция болғандықтан сөйтіп жазылып қойылған. Ең бірінші қанша адам алғанына қарайсыздар. Бір кездерде ішінде көрінбеуі мүмкін. Оны сыртқа шыққанда көресіздер. Міне жазып қойылған. 3000-нан аса адам алған екен. Жұлдызына қарайсыздар, магазиніне қарайсыздар. Мысалы 5 жұлдызды магазин екен. Отзывтарын көп шығасыздар. Сіздерге қысқа керек, қыс мезгіліне керек болатын болса, қалыңдауын ала берсеңіздер болады осындайларын. Мен өзім қызыма алып бергем. Качествосы күшті болып келген. Қыс мезгіліне арналған пижамалар мақтадан жасалмаған олар. Егер сіздерге мақтадан керек болатын болса, жұқасын аласыздар. Мысалы, мен қазір 1 жасар қызға алам. Сол үшін біз өзімізге ұнаған түсті таңдаймыз. Кейін 1 жасар қызға болатын болса, 80-ді таңдай бересіздер. Кейін бағалары өзгеруі мүмкін. Кішкентай болатын болса, юань арзан болады. Үлкен болған сайын қымбаттай береді. Мысалы, 160-та 19-да 34 болып тұр. Соған да қарайсыздар. Не белгілеп қоямыз. Жүрекшеге басып қоясыздар. Соғында заказ беретін боламыз. Енді басқа түрлерін көрсетейін сіздерге. Осындайын көрейік. Магазинге қарайсыздар. 4-тен жоғары болу керек жұлдызы. Соған қарайсыздар. Магазинді көріп шығасыздар. Қандайлары бар екенін. Қазір бұл магазинде де акция болып жатыр екен. Сол үшін арзандатқан. Негізі 18-де 9. Арзандатып 15-ке беріп тұр. Акция біткеннен кейін қайттан қымбаттайды. Кейін осылардың арасында арзандары да болады. Мысалы, біреуін басқаларына қарағанда арзан қылып қояды. Мысалы, осының сумасы 8-де 9 екен. Басқаларыныкінде басқаша болады. Кейін жұқа қалыңдығына да байланысты. Мысалы, төбесіндегілер қалыңдаулары, астындағылар жұқасы. Соған да қарайсыздар. Ақшасында разница болады. Мысалы, сіздерге маған 1 жасар қызға болғандықтан біріншісін таңдайым. Сантиметріне қарайсыздар. Әртүрлі магазинде әртүрлі жазылады размерлері. Осы біреуін таңдадым мен. Енді сіздерге мақтадан жасалғандарын іздейміз. Мына жерге жазып қойылған. Английский cotton деп. Енді бұлар мақтадан жасалғандары. Не қарайсыздар.
Бұны описаниеде оқисыздар. Описаниясын оқып шығасыздар. Беш жұлдызды магазин екен. Отзывтарын көріп шығасыздар. Отзывтар көп екен. Не? Сөйтіп қарасаңыздар болады. Мен маған қызға болғандықтан осы 90-ды ала берем. 80-90-ды ала бересіздер. Белгілеп қоямыз. Соңында заказ береміз. Қытайшаға аударып көрейік енді. Мен 3 тілде іздеп көрсетіп жатырмын сіздерге. Сіздерде қалаған тілдеріңізде өзгертіп іздей бересіздер. Енді басқашалары шықты. Осы біреуін көрейік. 100% мақтадан жасалған екен. Сөйтіп жазылып тұрады. 100% мақтадан болатын болса. Не көріп шығасыздар. Бұл жерде скидка болып жатқан екен. Біреуін белгілейміз. Бұл жерде, мысалы, мен іздегені жоқ екен. Бұл 4 жастан бастап алуға болады екен. Егер сіздерде қыздарыңыз 4 жасар болатын болса, одан үлкен болатын болса, 4 жаспен 15 жасқа дейін келе береді, 15-16 жасқа дейін келе береді. Размерлерін таңдап жібере бересіздер. Таза мақтадан жасалған бұл. Тағы біреуін көрсетейін. Бұл 100% оригинал екен. Осындай белгімен болады. 100% оригинал деп жазылған ол. 5 жұлдызды екен. Бұл мақтадан жасалмаған екен. Мысалы, мына жеріне мақтадан жасалған деп қойылған болады. Бұл қалыңдауы. Неден жасалғанын білу үшін мен Tab Translate Skin дегенді қолданам. Бұл аударма. Сіздерде осындай қолдансаңыздар болады. Бұл Android версия телефондарына келеді. Қосып қоясыздар. Мына жеріне қытайша мен орысшаға қойып қойғам. Не аударатын жерді басасыздар үстінен. Экранда аударып береді. Сіздерде солай қолдансаңыздар болады. Суретке түсіріп отырмайсыздар. Неден жасалғанын көрсетейін сіздерге. Сөйтіп басасыздар. Біраз күте тұрасыздар. Не аударды. Кашемир екен, мынау. Кашемирден жасалған екен. Плюс барқыт дегеніміз бұл ыстық. Қалыңдау дегеніміз ол, мысалы, қыс күндері болады екен осындайлар. Қыс мезгіліне, күз мезгіліне алатын болсаңыздар, осындайларды алсаңыздар болады. Бұл жерде 3 жастан бастап екен. 100 дегеніміз 3 жасқа дейін балалар. 3 жастан бастап 15, 16, 18 жасқа дейін ала береді. 100% оригинал екен. Жазып қойылған бренд деп. Осылардан да алсаңыздар болады. Заказ берген кезде маған 1 жасар қызға болғандықтан
осындайын заказ беремін. 80 таңдай берем. Немесе 90 таңдасаңыздар болады. Қазір скидкамен екен ол. Кейін осындайлары да бар. Кіріп көре бересіздер. Қыздарға арналғандары. 100% оригинал осы магазиннен өзінің товарларын астына шығарып қояды. Өздеріңізге ұнағандарын таңдай бересіздер. Бұл жерде қазір скидкамен тұр. Себебі товарлары аз екен, сол үшін скидкамен шығарып тұр. Оригинал магазиндерде осындай скидка болатын кездері товарлары аз болса, сондай кезде скидкаға шығарады. Негізгі бағасы бұның 68. Не әртүрлісі шығады, өздеріңізге ұнағандарын заказ бере бересіздер бұны. Әркімнің талғамына байланысты әртүрлі заказ берсе болады. Осы біреуінде көрейік. Скидка жүріп жатқан екен бұл магазинде де. Отзывтарын бәрін көріп, заказ бере бересіздер. Мен осы біреуін таңдайым. Белгілеп қоям. Енді бәрі жинағандарымды сіздерге заказ беретін боламыз. Бәрін жинап заказ береміз, себебі бізге скидка береді магазиндер. Бәрін бірге алғандықтан. Кейін 3% немесе 2 юань комиссиямыз арзан түседі бізге. Сол үшін бәрін жинап заказ берсеңіздер, өздеріңізге арзан болады. Бәрін белгілеп шығамыз. Бәрін белгілеп шықтық. Енді ақшасын төлеген кезде бізге скидка береді. Мына бірінде қараңыздар. 39-ға 9-ды, 35-те 9-ға арзандатып беріп жатыр. Мына жерлерін бәрін арзандатып беріп жатыр. Видео ұнаған болса, лайк басып, подписка жасап қойыңыздар. Сіздерге қандай таңдау керек болатын болса, киімдерге, Pinduoduo сайттан алатын заттарыңызға керек болатын болса, комментарийға жазып кетіңіздер. Мен видео шығарамын.